Жақсы жаңалық, қазақ елі. Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. Ең соңғы жаңалықтарды алғашқылардың қатарында білгіңіз келсе, бейне астындағы лайк және подписация таңбаларын басып, біздің арнамызға жазылуды ұмытпаңыз. Егер сіз жазылған болсаңыз, онда біз бастадық. Қазақстанда ай сайынғы мемлекеттік шәкіртақы көлемін бірінші қыркүйектен бастап 15%-дан 50%-ға дейін көтереді. Қазақстанда ай сайынғы мемлекеттік шәкіртақы көлемін бірінші қыркүйектен бастап 15%-дан 50%-ға дейін көтереді, деп хабарлады премьер-министрдің баспасөз қызметінен. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың тапсырмасын орындау аясында Қазақстанда бірінші қыркүйектен бастап ай сайынғы мемлекеттік шәкіртақы мөлшері өседі. Атап айтқанда, бакалавриат студенттерінің шәкіртақысы 20%-ға, магистранттар мен докторанттардың шәкіртақысы 15%-ға, ТЖКП студенттерінің шәкіртақысы 50%-ға арттырылады, делінген хабарламада.